Армысыздар, 24 кезет арнасында Астана бағдарламасы. Бас қаламыздың басты жаңалықтары әр аптаның 5 күні 5 минут назарларыңызда. Алда көретіндеріңіз. Астанада қонақ үйлер мен мейрамханалар көптеп салынуда. Дәрігерлер жүктілікті жоспарлауға кеңес береді. Астанада әрбір төртінші адам спортшы. Астанада жыл соңына дейін жаңа қонақ үйлер мен мейрамханалар сондай-ақ бір қатар сауда логистикалық орталықтар ашылады. Қазір құрылыс және абаттандыру жұмыстары қарқынды жүргізіліп жатыр. Бұдан бөлек жаңа сауда нысандарының ашылуынан басқа бұрынғы сауда орындары да абаттандырылып жатыр. Көгалдандыру, асфальттау және белгілеу, өрт дабылын, қоқыс жәшіктерін, орындықтар мен демалатын күркелер орнату, темекі шегетін орындар жасау, дәретханаларды жөндеу жұмыстары жүргізілді. Пандустар жөнделді, мүгедектерге арналған жедел саты орнатылды. Заңсыз және ескі жарнамалар алынып тасталды. Астанадағы келіншектердің 80% жүктілікті жоспарламайтын болып шықты. Жүктілікке дейінгі дайындық болашақ нәрестенің денсаулығына өзіндік әсерін тигізбей қоймайды. Дені сау баланы дүниеге әкелу үшін болашақ ананың да денсаулығы қалыпты жағдайда болуы тиіс. Қыз баланың денсаулығы жастайынан бастап қадағаланады. Жылы киіну, суық судан аулақ болу, аяқ қолды жылы ұстау, саламатты өмір салтын қалыптастыру, жеке гигиенасына көңіл бөлу сынды алғышарттар болашақ ананың денсаулығына міндетті түрде оң ықпалын тигізеді. Мысалы, бізге келіп жатады 25 аптада, 30 аптада, кей жағдайда, мысалы, практикамызда да болды ондай тәжірибемізде, қазір бүгінде де жоқ деп айта алмаймын. Тек босануға келетін қыз келіншектер бар. Өйткені олар айтып кеттім ғой жаңағы қаншалықты маңыздылығын түсінбейді. Бұдан бөлек күнделікті тамақтану барысында ас мәзіріне көбірек ет, сүт, жеміс-жидек өнімдерін пайдаланған жөн. Дене салмағының қалыптан тыс болуы немесе өте арық болудың да жүктілікке әсері болады. Жүктілікке дейін 6 ай бұрын гинекологқа қаралғаныңыз абзал. Дер кезіндегі көрсетілген ем-домдар сіздің және болашақ сәбидің денсаулығына міндетті түрде жақсы әсер етуі тиіс. Жоспарлау керек жүктілікті. Жоспарлағанда жаңағы енді бір-екеуі шектеліп қалсын деп тұрған жоқпын. Қалай арасы қанша жылдан болады, неше бала дүниеге келтіреді мысалы, 4 бала ма, 5 бала ма, бүгінгі күнде тенденция ғой көп бала туу, біздің жастарымыз қазір жақсы, көп жақсы босанады мысалы. 4 бала, 5 балаға дейін туып жатқандар бар. Бірақ солардың бәрі қанша бала туса да, өздерінің денсаулығын тексертіп, сапалылыққа көңіл бөлсе деген сондай бір ниет бар. Экспо туралы үздік материалдар дайындаған тілшілер қауымы марапатталды. Телеарна, радио, басылым газеттер мен ақпараттық портал өкілдері осы уақытқа дейін дайындаған бағдарламалар мен мәтіндерін жолдаған. Екі ай бойы іріктеу өткізген қазылар алқасы бүгін үздіктерді анықтады. Мақтау қағаздары мен естелік сыйлар табысталды. Біз енді бұл ортақ біздің дирекцияның игілігіне айналады деп ойлаймыз. Өйткені бұл компьютер қашанда журналистерге, біздің мына режиссерлерге өте қажетті құрал. Сондықтан біздің офисімізде тұратын ортақ игілік. Тілшілердің жақсылық жаршысы болып, болашақты бірге бағдарлап жүргендері көңіл қуантады дейді ұйымдастырушылар. Астанада әрбір төртінші адам спортпен шұғылданады. Ол үшін бас қалада барлық жағдай жасалған. Фитнес залдарды қымбат көрсеңіз, орталық саябақтарда дене шынықтыруға арналған жабдықтар жетерлік. Жүгіруге де, велосипед тебуге де арнайы асфальт төселген. Жүзумен айналсам дегендер болса, оған да мүмкіндік көп. Бассейндердегі судың сапасы жиі тексеріліп тұрады. Су сапасына алаңдамасаңыз да болады. Астаналықтар спорттың 100-ден астам түрімен айналысады. Тіпті бос уақытыңызды қалай өткізеріңізді білмесеңіз, аулаға шығып дене шынықтырғаныңыз. Қазір спортпен 4-5 жасар баладан бастап егде тартқан адамдар да айналысады. Бірақ денсаулығыңызға кері әсерін тигізбес үшін дәрігермен кеңесіп алғаныңыз абзал. Сымбатты көрініп, әрі деніңіз сау болсын десеңіз, спортты серік етіңіз. Бүгінше осы. Бағдарламамыздың басқа да сандары мен арна сайтынан таныс бола аласыздар. Ұсыныс тілектеріңізді барлық әлеуметтік желілерде күтеміз. Аман сау болыңыздар.